Қарағанды облысында президент сайлауына мыңнан аса шетелдік байқаушы келеді. Бүгін облыс орталығында аймақтық сайлау комиссияларының төрағалары арнайы семинарға қатысты. Жалпы өңірде 800-ден астам сайлау комиссиясы бар. Қазір дауыс берушілердің тізімі нақтыланып жатыр. Әзірге 900 мың қарағандылық дауыс береді деген болжам бар. Мүмкіндігі шектеулі азаматтардың дауыс беруіне де барынша жағдай жасалады. Уголок представляет собой письменный стол. Бұл бұрышта жазу үстелі, компьютер, құлаққап және көз көрмейтіндерге арналған жадынамалар аудио форматта болады. Мүмкіндігі шектеулі азаматтардың бюллетенді өз еркімен толтыруға мүмкіндік беретін трафарет, лупа, есту қабілетімен дауыс берушілерге қолжетімді жадынамалармен арнайы керме ұйымдастырылады.